Армысыз құрметті көрермен, эфирде IT әлемінің соңғы жаңалықтары, студияда мен Ернар Тайжан. YouTube және TikTok қолданушылардың жеке деректерін жиі пайдаланады. URL Genius компаниясының мамандары осындай қорытындыға келді. Барлығы Twitter, Telegram, Instagram, Facebook секілді 200 қосымша зерттеуге алынған. Сарапшылардың пікірінше YouTube қолданушыға тиісті жарнаманы көрсету үшін геолокацияны, шолу тарихын және пайдаланушылардың белсенділігін өз пайдасында бақылайды. TikTok-тың жайы бөлек. Қосымшаның параметрлеріндегі салынған тыйымға қарамастан ол бақылауын тоқтатпаған. Өткен жылы TikTok бірнеше рет жеке деректерді жинау және пайдалану саясаты үшін сынға ұшырады. Атап айтқанда, тұтынушылардың құқықтарын қорғау жөніндегі Еуропалық ұйым әлеуметтік желі балаларды жасырын жарнамадан және орынсыз контенттен қорғауға қабілетсіз деп шағымданған. Toyota-ның электрлік көліктер саласына қызығушылығы орасан, бұған дәлел оның аталмыш саладағы жаңалықтары. Мәселен, жапондық компания өзінің электромобильдер тізбегінің бір бөлігін ақшқа жеткізу үшін Солтүстік Каролинада 1,129 миллиард долларлық аккумулятор шығаратын зауыт салуды жоспарлап отыр. Бұл жаңалық Toyota-ның келесі 10 жылдықта аккумулятор технологиясының шамамен 13,16 миллиард доллар, оның ішінде өндіріске 9 миллиард доллар инвестиция салатындығы туралы хабарландыруынан кейін пайда болды. 2025 жылы іске қосылатын зауыт Toyota электромобильдер үшін 1,2 миллион аккумулятор шығаруды жоспарлайды. Айта кетелік, электрокөліктер саласында Toyota-дан басқа Tesla, Ford, Nissan сынды компанияларда көшбасын берер емес. Мәселен, Ford оңтүстік Кореяның аккумуляторлық өндірушісі SK Innovation Теннесси мен Кентуккидегі бірнеше жаңа зауыттардың құрылғысына 11 миллиард доллар инвестициялайды. Ал General Motors ақштағы 4 аккумулятор зауытын іске қосуды жоспарлап отыр. Бұдан бөлек Еуропада Volkswagen 2030 жылға қарай 6 батарея шығаратын кәсіпорынды іске қоспақшы, ал Tesla Берлиндегі аккумулятор зауытының құрылысын биыл аяқтайды. Демек, бұл саланың болашағы зор, бәсекелестік те күн санап артып келеді. Lockheed Martin компаниясының озық технологияларға маманданған Skunk Works бөлімшесі 2-ші кластағы дрон құрылғысын құрастырып, әлемдік рекорд орнатты. Компанияның су жаңа өнімі Stalker VXE ұшағы көкте 39 сағат 17 минут және 7 секунд өткізген. Дрондардың батареяның қызмет ету мерзімі маңызды критерий болып есептеледі, сондықтан жаңа ұшу аппаратының жетістігі автономды дрондар үшін үлкен прогресс болмақ. Модель кішкентай және екі пластикалық корпусқа бүктелген, оны басқару үшін бір оператор жеткілікті. Дрон үшін энергияның негізгі көзі пропанға негізделген оксидті отын. Онымен бірге 4 сағаттық қуат резерві бар батарея болып табылады. Ұшақ сағатына 93 км дейінгі жылдамдықты еңсереді және 3658 метр биіктікке көтеріле алады. Әзірге рекорд ресми түрде қабылданған жоқ, халықаралық авиация мекемесі жетістікті қарастыруда. Бізге белгілі технология әлемінің жаңалықтары әзір осындай болды. Келесі жүздескенше.